Ağabeyimizin bugünkü keyifleri karateden elimizin bu 800'lük çempiyonu Arujan Muhtar. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Kaldarınız kalay. Allah'a şükür. Hoş geldinizler. Rahmet. Bugün sizlerden balalarının şeberlerinin bakılabı özümüzde kişkene karatenin kırsırını mengerge geldik. Көрдіңіздер, енді мына жерде қазір Балқаш ауданының каратешілері Орал қаласында өтетін чемпионатқа дайындалып отыр, Қазақстан Республикасы чемпионатына. Қазір дайындықта мына оқу-жаттығу тобы деп үлкен жігіттер бұл жерде өзі спорт шеберінен үміткер спортшыларымыз жолдап жатқан. Ондай болса, бастайық аға, сіздермен бірге каратені үйренейік. Жақсы, жақсы. Қайткенде ел біріншілігін 18 рет ұтуға болады. Иә, мұның сырын түсіну үшін жаттығуларына қатысып көру керек шығар. Енді бізде бүгін каратешілермен бірге жүгіріп, қалай шыңдалу керек солардың сырын түсінуге тырысамыз. Қаншалық қиын болар енді? Ал қара белбеуге назар аудармаңыздар, біз бір сағат болса да киіп алдық. Бұл қара белбеуге елдер 9-10 жылда бәрең жетеді екен. Бірақ бізге мен бұйырып тұр. Бізбен бірге болыңыздар. Балқаш ауданы Бақанас ауылындағы спорт мектебінің өрендерін баптайтын Берік Ақберген дейтін жаттықтырушы. Аружанның жеке бапкері. Алдына келген кішкентай қыздан 2 жылда әлем чемпионын тәрбиелеп шығады. Келген кезде Аружан ол томпақ, толық қыз болатын, жүгіру білмейтін. Бір 3 ай шұғылданғаннан кейін қашып кетті. Одан кейін әкесі болмай қайтадан алып келді. Оны алдын еткен әкпесі, екі әкпесте шұғылданған болатын. Одан кейін ең үлкен әкпесі әсел ол футболға кетті. Ол футболда ол менде қоғамдық негізде қыздардың футболын ашып қойған болатын. Одан кейін ол баскетболға менің командама келді. Одан кейін әсем болды. Әсемнен кейін Аржан келді. Аржан 2 жыл шұғылданғаннан кейін міне Қазақстанды алды. Одан кейін әлемді алды. Ал Аружанның өзі басында әпкесі мен құрбысына еріп барыпты. Алайда ол кезде карате тұрмақ жалпы спортқа икемсіз болатын. Бірақ ақыр аяғында құрбысы тастап кетсе, біздің кейіпкеріміз бастаған ісін аяғына дейін жеткізген болатын. Негізінде осы 2-ші сыныбымда 15 жыл бұрын каратеге келген болатын. Бірінші менің өзімнің әпкем қатысқан болатын. Сосын ол маған қатыс деп айтатын, бірақ мен өмір өзім қорқақ болатын да, сосын қатыспаймын деп жүрдім. И қасында ең жақын құрбым қатысатын болды. Одан кейін ол құрбымнан қалқалмайын деп 2-ші күні мен бардым. Сөйтіп ары қарай жалғастырып кеттім. Ол бірақ жарты жылдан кейін құрбым шығып кетті, ал мен ары қарай өзіме қызық болғаннан кейін алып кеттім. Бір кездер ауырып қалдым да. Біраз уақыт ауырып жүргеннен кейін, біраз каратеге қатыспағаннан кейін жаттығуға, одан кейін кішкене қатысқым келмей қалғандай болды. Бірақ әкем тұрды, жоқ, сен не болса да Қазақстан чемпионатына қатыс, содан кейін көреміз, өзім біл деді. Сосын сол күні жаттығуға бардым, ары қарай қызықты болып өткізді сол күні, білмеймін қалай. Ары қарай алып кеттім содан кейін. Одан кейін енді былай итеріп шық десе де шыққым келмейтін болды. Каратедегі ең маңызды дүниенің бірі аяқты керу дейді бапкерлер. Жалпақ тілмен айтқанда, барлығымызға жақсы таныс шпагатқа отыру ғой. Бұл жаттығуды бірден жасап кету мүмкін емес. Діттеген мақсатыңызға тек бұл әдісті күнде қайталау арқылы жете аласыз. Рахмет. Каратеге алғаш келгенде осылай аяқты керіп жаттыға бастайды екен. Енді жігіттер айтады, бапкерлер маған әлі кеш емес дейді, бірақ сонда да өзіме кеш сияқты. Өте ауыратын сияқты бұлай жасап үйренуге. Бірақ балалар оп-оңай жасап жатыр, қараңыздаршы. Шпагатқа отыру қолыңыздан, ой кешіріңіздер, аяқтарыңыздан келіп жатса, онда бұл деген тамаша емес пе? Өйткені аяқты керіп отырудың пайдасы зор дейді мамандар. Әр кезден отыруға болады, ең бастысы адамның өзінің ынтасы болса болады. Енді ең бастысы адам өз денесін қыздырып, енді күнделікті отыра берсе, енді уақыт өте келе отырып кетеді енді. Шпагаттың енді пайдасы, енді адам керек болады ғой, өйткені оңай қозғалғанға ары бері аяғы сіңірі тартылмайтын болады. Өскен жас келген сайын аяғы сіңірі тартыла бастайды да, ал сіңірі біз созсақ қазірден бастап, енді өскен кезде ол біздің өзімізге ыңғайлы серпінді қозғалуымызға өте пайдалы. Аружан сияқты өрендер міне осындай қиын жаттығуларда шыңдалды. Соның арқасында чемпион болды. Айта кетейік, карате іштей бірнеше түрге бөлінеді екен. Аружан соның ката және кумите дейтін қосытырын қатар алып келді. Бірнеше рет ел біріншілігін ұтыпты. Ал ката мен кумитені бірдей меңгеретіндер өте сирек екен. Бізде ондай аз болды. Екі бағдарламаны алып жүру. Ката бағдарламасы, кумите бағдарламасын екеуін алып жүру өте қиын болады. Сирек. Қазақстанда өзінде жоқ. Әлемде де ондай жоқ еді. Әлемде 6 жасқа дейін солай дайындайды, 6 жастан кейін бөліп тастайды. Не,
kata ne komite. Arjan ekeun alıp jatdı, keyin şeşimge geldik de ekeun alıp jürüp kıyın bolat, ötkensi eresek bolgandan keyin 14-15 jastan keyin kıyın bolat dep. Sözüpten endi Arjan natije körüstü bastagandan keyin boldı Kazakstan bir jılda 4 ret Kazakstan, 3 ret Kazakstan алып отурат, бирок да кеде отулуста болот. Отулуста керек эткен адам өзү сана-сезимге келүү керек. Жок, 18 дүркүн Казакстан чемпиону болуу оңой эмес. Жакшылык Шкемпиров агабыз келип, ошол жерде Аружан презентациясы болуп аткан кезде баласы келип кушактап, "Мен экем сенин жасында мындай чемпион болмокту" деп сүрөткө түсүп алып деп кушактап сүрөткө түштү. Эрекше айта кетерлиги, Аружан ката бағдарламасын тек бапкер менен гана дайындалып, меңгерип алыпты. Өйткени залда оны мен шұғылданатын спортшылар болмаған. Ол мінекей қарсыластары болмаса да әдіс тәсілдерді қағып алатын қабілетке ие. Өзіме ката бағдарламасы қатты ұнайтын. Біздің бақанаста ондай катаға дайындалатын адам көп болмайтын. Бірақ өзім жақсы көргеннен кейін ағай маған айтады, мен сол кезде дәл сол уақытта түсініп алатын болатын. Өйткені ағай екеуміз бір-бірімізді жақсы түсінетінбіз катада. Содан кейін өзім интернеттен ізденіп, былай жарыстардағы мықты японкаларға, испанкаларға қарап, солардан үйреніп, сөйтіп жүрдім. Бірақ 17 жасыма келген кезде шешім қабылдау керек болды. Себебі ката, кумита екеуін бірге алып жүру өте қиын. Әр жерде тек бір бағытта жүреді. Сосын ағай өзі айтты, сен өзің біл деді. Бірақ өзің куметені таңдайсың ба, катаны таңдайсың ба деді. Бірақ негізгі үлкен шанс кумитеден көбірек болды. Сосын ойландым да, кумитені таңдадым. Қазір Аружан істеп атқаны Кизами Гяцуки дейді. Сол қолмен, оң қолмен, содан кейін Мабаши. Одан кейін қазір істеп атқаны Оро дейді. Яғни арт жағымен, артқы жақпен айналдырып теу деген. Оро деген өзі айналып теу деген сөзді Япон тілінде. Мына Кизами деген қазір дүниежүзінде көп қолданатын орыстардың бірі осы Кизами деген осы. Мына қарсы алдыңғы аяқпен Мабашиге мына келген адамды қарсы алады осы жарыстарда. Мына артқы аяқпен Мабашиге бүйрек кетебет екі ұпайлық болды. Көрдіңіздер бұл каратеде басқа аяқпен дейсе үш ұпайда белге біз енді перешак дейді да оң қолмен көрсетіп барып сол қолмен ұрады да қазір жаңа сол қайтадан ұрысты көрсетіп отыр. Кизами содан кейін жаңағы мына гякшки міне қазір ұрып жатқан кизами гякшки содан кейін аяқ Мабаш орынбаш осы негізі бірақ та үлкен спортта жүргеннен кейін ол жағдайға байланысты қарайды да мына келе жатқан қарсыласы қарсы алу гякшкимен қарсы алу керек төске бұл бір ұпайлық қолмен ұрғандардың бәрі бір ұпайлық қой каратэ спортында осы короной осы қарсы алу келе жатқан қарсыласты бетіне қарсы алу кезінде Аружан бірге оқыған қыздар осы жерге кетіп барады көшеде кетіп барады ол дискотека кетіп бара жатқанда Аружан сумкасын алып алып бері жаққа кетіп бара жатын сол кезде айтатында ей жүрсіз бірге бізбен бірге дегенде жоқ каратэ келетін енді ол қыздар қазір оқып жүрген шығар үйленіп алған шығар бірақ Аружан осының арқасында дүниежүзін аралап жатыр өзінің нәтижесін жемісін жеп жатыр болды Аружанға да кезінде штраф дейміз ғой ондай болған кездер болды қыз сынына қатысам дегеннен кейін үш қызымыз жарайды қатыса ғой деп жаттығуға келмеген үшін тура таразға кететін кезде жоқ бармайсыңдар дедік содан кейін бір рет өсіп жасағаннан кейін ондайға бармайтын болды қыз сынында керек жоқ болып қалды дискотекеге де керек жоқ болып қалды осы спорт таза спортпен шұғылданып жатыр. Берік Мақсұтұлы тұтастай өмірімді каратеге шәкірттеріме арнадым дейді. Бұлай айтуына толық негізде бар секілді. Ол 30 жылға жуық аудандық спорт бөлімінде түрлі лауазымда қызмет жасапты. Біраз жылында басшылық лауазымдарда да болған. Бірақ алдына жайлы қызмет пен бапкерліктің таңдауы келгенде ойланбастан шәкірттерін таңдапты. Өз ісіне берілген бапкер содан бері Аружандай шәкірттерін бір сәтке де тастаған жоқ. Қарасам каратэ түсіп бара жатыр. Менде таңдау болып тұрғанын мен ойладым жоқ сол басшылық тастайын да осы каратэні бастадым аяғына дейін бастайын деп бір алла біледі бірақ енді Аружан ол кезде жетінші орынға дейін көтерілді әлемдік рейтингте ары қарай оны қолдап оны өсіру керек болды сол себептен мен спортшыларым бір жылда Қазақстан екі ақ алтын алып қалды сол себептен ауыстым осы каратэге спорт мектебіне түгел ауыстым бөлімге басқа кісілер келді
Содан кейін Аллаға шүкір, нәтижелер шыға бастады. Бір жылы осы өткен жылдың өзінде Қазақстанда екі баламыз, алты баламыз чемпион болды, екі баламыз соққа ілінді. Биылдың өзінде бір баламыз нормын соққа ілініп тұр. Аружан құрама командада бірінші номер болды. Міне мұнда осылайша өз ісін сүйетін адамдар жұмыс істеп жатыр. Берік Мақсұтұлы қасындағы екі шәкіртімен бірге бақанасының өрендерін шыңдап келеді. Балалардың да нәтижесі жоғары деуге болады. Аружанның ізін басқан өрендер де аз емес. Мәселен, Арман дейтін өрен 21-ші жылында қатарынан бірнеше рет жеңіске жетіп, рекорд орнатыпты. Каратэ спортымен айналысқаным қазір 5 жыл болды. Яғни, бұл жерде мен қазір көптеген жарыстарға барып, сол жерден көптеген орындар алып, жеңімпаз болып, сол жерден ұтылсам, сол адамдарға дайындалып, солармен бірге қайтадан соны ұтуға көбінесе ынталанамын. Бұл жерде мен, яғни алдыңғы жылы осы 2017-2018 жылдың аралығында мен Қазақстан чемпионатын 4 рет жеңіп алдым. Мен, яғни осы жеңімпаз болғаныма, яғни қуанамын. Бұл жерде мен ең басында жеңген кезде мен өз өзіме сенбей, бір жылда 4 рет алғаныма қуанып, содан кейін осыны ары қарай жалғастырғым келді. Бірақ сәтсіздіктер болып, көптеген жарыстардан орын алмай, сол жерден жарыстардан орын аламай қалдым. Содан кейін қайтадан осы жарыстарға дайындалып, қазіргі Чучинск қаласында жарысқа қазір барынша дайындалып, сол жерден бірінші орын аламын деп ойдамын. Менің арманым осы қазіргі Токио олимпиадасы болайын деп жатыр ғой. Мен де осы алдымыздағы олимпиадаларға қатысып, сол жерден чемпион болып, біздің Қазақстан елімізді елін әлемге танытқым келеді. Биыл нұрым соққа ілінді. Арманымыз бір жылда Қазақстан 4 дүркін чемпион болды. Әлішеріміз отыр. Мына жерде мұны биыл Серікжанның өзі 4 чемпионаттың 3-үнде орын алды. Әнді ол өзі бұлай алды, бірінші жарысты екінші орын алды, екінші жарысты үшінші орын алды, үшінші жарысты бірінші орын алды. Енді жақсы келе жатыр. Аллаға шүкір, кішкентай балаларымыз да бар, Жәнібек те бірінші орын алып келді. Енді облыс чемпионатына барғанда бізде деншілігі облыстың құрама командасының мүшесі, бақанасының адамдары. Ол оқу жаттығу жиынына келгенде де олар осы бақанасқа көп келеді. 5-ші сыныпта оқитын Разияда әкесінің ұстаздығымен каратэнің қыр-сырын үйреніп жатыр. Кішкентайынан әкесіне еріп жаттығу залына келеді екен. Сөйтіп шыл шекпе-жегіне әуестігі оянған. Қазір каратэ өмірімнің мәніне айналды дейді Разия. Алғаш көргенде енді былай өзімді күшті сезіндім. Кішкентай кезімде кимоно сондайларды көрдім. Ол кезде әкем қасында жүрдім. Көп қастарында көрдім. Кейбір кезде қастарына тұрып жаттығуларын жасадым, денемді қыздырдым. Кішкентай кезімде мен де оларға қарап тептім, ұрдым. Каратэге өзім қатты қызықтым. Каратэ ол өмірінің жартысындай болды. Каратэге қызығушылым бар болды. Өйткені каратэден ол жай ғана босқа өзіңді қорғап қана емес, дүниежүзін аралай аласың, дүниежүзін көре аласың. Сондықтан мен қатты қызықтым. 2016 жылдан бастап каратэ олимпиада ойындарының бағдарламасына енгендігін білеміз. Сол кезден бері әлемдегі ең үздік шығыс шекпе-жегінің шеберлері 4 жылдықтың басты бәсекесінің жолдамасына таласады. Олардың қатарында Аружан да бар. Бақанастық каратэші бұл ретте облыс қана емес, қазақ ел атынан сынға түсіп жүрген санаулы спортшының бірі деуге болады. Айта кетейік, бір кездері Аружан Мұхтар әлемдегі ең үздік 7 каратэшінің қатарында тұрған болатын. Алматы облысынан басында бір бала Талдықорғандағы Дәулетхан Дәулет және мен екеуміз таласып бастадық, яғни шанс болды. Бірақ бір-екі жарыстан кейін ол бала да болмай қалғаннан кейін тек мені шығарып бастады. Алдыңғы жылдары жақсы болды, бірақ қазір бүкіл әлем бойынша екі салмақты қосып тастағанда бір салмаққа. Және сол әлем бойынша 10 адам қатысады олимпиада ойындарына. Оның біреуі японка болады, және 9-ға алады. 9-ның екеуі басқа салмақтан келеді де, 7 адам. Содан кейін өте қиын болды енді, бірақ өте жоғары. Қазірдің өзі Қазақстаннан тек бір ғана атлет, бір ғана спортсмен ұтып алды. Асаділов Тархан деген. Аружан Бақанас ауылындағы қарапайым отбасында бой жетті. Өздерін берік ағайымен отбасылық достар десе де болады. Сондықтан қай спорт деген таңдау болғанда да үйдегі үлкендер көп қиналмапты. Баланың ішінде енді бір ерекшесі болады ғой бір. Өзінде 2-ші сыныптан бастап жібердім осы каратэге, спортқа. Өзім өйткені Ақбергенов Берік деген ұстазы, мен өзім жолдасым болды, досым болды. Ол қатыспай тұрып та осы біз Берікпенен
көп жерде жүрдік. Өзінің класстастары мысалға жиындарға барады, мысалға той-томалақтарға бара жатса, мен қызым ол кезде рюкзагын арқалап осы жаттығуға барды. Сол кезде берік ағайының бір сұрағы есіме әлі түседі. Мұха дейді маған, қара, сенің қызың еңбектеніп арқасына сумке салып барған кезде дейді. Бұл қызының Аружанның сыныптастары осы тойға барады, жиындарға барады, нелерге барады. А сенің қызың осымен қатысады, осымен жер кейін жемісін көреді деп айтқан. Міне. Аллаға шүкір, жемісін көріп отырмыз. Жаман емес. Ең үлкен әпкем қатысқан болатын Асел деген. Одан кейін екінші Асем әпкем қатысқаннан кейін ол каратэға қатыспаймын. Футболға, сосын баскетболға көшіп кетті. Бірақ сол бір жаттықтырушы өзіміздің Берік ағай болды. Және де Берік ағайдың тәрбиесі жақсы да бізге берген. Одан кейін сіңілім қатысты. Қазір ол 11-ші класс оқиды және қатысып келеді. Енді одан кейін жаңағы одан кейінгі сестренкамда қатысып жатыр Амина. Бірақ ол көп қатысып жүрген жоқ қазір. Арасында барып сөйтіп. Енді Алла қаласа, інім өскеннен кейін інімді де берем деген үміттеміз. Каратэші қыздың спорттан бөлек тағы бір үлкен қызығушылығы бар екен. Аружан кітап оқығанды өте жақсы көреді. Онда да кәдімгідей классикалық шығармалар. Мысалы үшін әлемдік әдебиеттің жауһарына баланған Лев Толстойдың Анна Каренинасын тауысыпты. Ал қазір соғыс пен бейбітшілігінде жүр. Аружан детектив, фантастика жанрындағы туындыларды да ұнататынын айтты. Бірінші электронды кітаптардан басталған болатын. Ең бірінші андай қазіргі заманауи литератураны оқыдым. Заманауи әдебиеттік кітаптарды. Одан кейін жаймен орыстардың литературасына көштім, Лев Толстойдың. Одан кейін ағылшын Оскар Уайлд соның кітаптарын оқып бастадым. Басында ең бірінші сол жаңа заманауи оқығаннан кейін ары қарай фантастика оқыдым, сосын ужастики оқыдым. Одан кейін осы классикаға ауыстым. Жаймен қазір спорттық психологияға, одан кейін кәдімгідей адамдардың психологиясы соны оқып бастадым. Енді Алла қаласа осы Абай жолын оқиын деп жатырмын. Оқуға андай настрой ұстап жатырмын. Алла қаласа соны оқиын деп сенемін. Мұхтар әуезовтің жаңағы Абай жолын. Және де Абай атамыздың өзінде қара сөздерін оқығанмын, бірақ қайтадан қайталау керек. Міне осындай жан жақты спортшының жолына бүкіл ауданы үмітпен қарайды. Елесімізді осы олимпиада болмаса келесінен көрсек дейді осындағы спорт мектебінің директоры Азамат Телтаев. Есіктері өте жоғары, облыстық, республикалық деңгейде үлкен жетістіктерге жетіп жатырық. Соның арасында жаңағы Аружан қызымыз әлемді мойындатып жатыр. Өзіміздің туымызды желбіретіп. Осы соңғы жарыстарға келсек, 14 спортшымыз жолдама алды Қазақстан Республикасының чемпионатына. Ар жағына іріктеу, Азия чемпионатына іріктеуге. Келесі олимпиадаға бұйыртса Аружан көріп қалармыз. Сол шыңнан көріп қалармыз. Аружан мен бапкерінің мақсаты жанкүйерлерінің, жерлестерінің үкіл үмітін ақтау. Сол үшін бүгін аянбай тер төгіп жатыр. Каратэдегі ең ауыр жаттығуларды жасап, шеберліктерін шыңдайды. Ал қалғаны уақыт пен дайындықтың еншісінде дейді. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.